Assalamualaikum YouTube көрермен. Сіздермен мен Әділет. Бүгінгі тауықтар түсіріп жатқаным. Тауықтар жұмыртқа тауып жатқан жоқ. Білмеймін неге екенін. Витаминдерін беріп жатырмын. Енді алдында бастап 3 күнде болып қалды беріп бастағаныма. Енді туып бастайтын шығар. Витаминдерін беріп, түнде мынан қораның ішіне жатады, жылы қораға. Таңертең өздері далада жүр, білмеймін. Ішке кіргісі келмей ма білмеймін. Осы далада жүрді осылай. Таңертең уақытта мынаның ішіне салқындап кеткен, андай күн қатты салқын емес, қазір жылы күн. Қатты салқындығы жоқ. Күн жылы нормально. Алдында автобустан кейін жарақат болған, тек қана тұмсық жағы. Көріп жүрсіздер ме? Ол сосын бір жақ жүрген, ана көршінің әтеші 4-5 айлық әтеші сияқты ғой деп. Енді ол солай ғой, 4-5 айлық емес. Ол дейтін алдыңғы көктемнің ортаңғы айында шықты. Ортаңғы айының несіне арам. В общем, ана алдыңғы айдың 3-ші айы бар ғой, көктемнің 3-ші айы. Сол 3-ші айынан шықты бастады, кәм уже неше айы болды. Сол 5-6 айдай болып қалды, олардың шыққаны 6 ай болып қалды. Мынау дейтін, мынау 8 айлық болды. Одан просто 2 ай ма сонда үлкен. 2 ай ма 1 ай ма үлкен. Олар дейтін шығып атқанда, мынау да балқын болып жүрген, осыны білесі көрген шығарсыздар, осыны айналысып жүр. Осы жерде жүрді ғой, насырмен. Құтақандай болып, мына жерде осынай. Құтақандай бойымен жүрді, бұл да. Қазір кішкене өсіп, нормально өсіп қалды, бұл да. Алдында көріңіздер, төбесіктердің қандай болғанын. Біздікі жеңіп кетті, соңында. Ана қашып жүр. Осы тауықтар. Бұлардың ішінде 5 әтештей бар. Мен де қана 2-ін қалдырам деп шештім. Қалдырмаймын, 2-ін ғана қалдыру керек, қалдыстар. Сосын кешке қысқа қарай соятын кезде қара атеш сойып тастауымыз мүмкін, атешті. 2-ін қалдырмауымыз мүмкін. Қыста, бірақ қазір емес. Қыстың шетіне қарай ма? Немесе мен қара атешті чубатымен қосып қоямын деп ойлаймын. Бір өзі бөлек бір қосып қоя алады. Бірақ мына тауықтарды 2 брамаға тапсырамын. Бұлар сатылмайды. Ал кеше бір WhatsApp-қа бір бауырым жазған еді маған, сен тауықтарды сатасың ба? Ана браманы сатшы деп. Сенің брамаларың маған керек, солар керек деді ма? Соны жиып жазған еді. Мен айттым. Еще Алматыда ма? Алматының жағында тұрады. Мен оған бара алмаймын да. Бірақ брамаларды сата алмаймын, брамалар өзіме керек болады. Бұлар тауықтарды ауыстыра алмаймын. Тауықтар өзімнің тауықтарымын ауыстыра алмаймын. И то оны аппаратында ешкім жоқ.
Ояққа. Сатылмайды вообще олар. Сатылса тек қана осы Атырауда тұратын өздері келіп, біздің үйге келіп, алып кеткендері болса, алып кетіңдер. Алып кететін болсаңыздар ғана сатып алып, ал былай өзім былай тасып оны басқа қалаға деген сияқты алып бара алмаймын. Жүр енді бәрі. Бұра еще қазір жұмыртқа туып отқан жоқ. Кішкене бір витамин енді жеп бастап жатыр. Алдында ұнтақ жем жеп жүрді ғой. Ұнтақ жемді жеп жүр. Ұнтақ жемді жеп бастағаннан кейін уже кішкене жұмыртқа туы азайып қалды да, бір күніне бір-екі жұмыртқа туатын болып қалды. Одан кейін барып вообще тумай қалды қазір. Сол вообще тумай қалды, ана желеп витамин жемдер беріп жатырмын қазір. Өзіме осылардан араса ұнайтын әтеш, осы қарасы, қара емес екен, оказывается, неге породасы черный емес, не сияқты. Өскен сайын қарасаңыздар, қара болса, қара болып тұрады. Өскен сайын түсі өзгеріп бара жатыр, не сияқты бұл. Темный брама болады ғой, әтештері осындай. Дәл осындай болады, несі. Қара мен сұр араласқан болады, ондай. Қанаттары бәрі сұрланып кетеді ертең. Бұл қазір уже өзгеріп бастап жатыр, бұның ертеді. Бұл өсе басқанда уже бір жылдай болғанда, бұның түсі кәмі сол. Темный брама білетін шығарсыздар, сондай болып қалды мүмкін. Соны ұқсап батыр ма, білмеймін, сондай. Черный емес сияқты бұл. Темный сияқты. Черный брама болса ол, денесі чисті қара болу керек, қап-қара, сосын. Қап-қара емес, көккүмбек жүндер шығуы мүмкін андай. Шығуы мүмкін емес, сағат көккүмбек жүндер. Бұтылан жүні көгеріп тұра ма, андай. Қою көк сияқты ма, сөйтіп тұрады. Фиолетовый сияқты ма болып тұра ма. Қап-қара болып тұрады бірақ. Анау бұтыландай ақы жүндер шығып жатыр. Бұл дейтін черный емес, не сияқты сол, темный брамаларды сондай болады. Өскен сайын ана несі әдемі болып бара жатыр жүндері. Осыны алып қалатын жарым. Осының қасына светледі. Ана ақты да алып қал деп жазыпсыздар. Ол ақ керек емес. Ондай ақ әтештер менде ана балапандар бар ғой, мен кішкентай. Онда ішінде бар ондайлар. Соны ішіне алып қалам, мен алып қалсам бір ақты. Өткен мен аға әтешім ұстайтын бір ақ балапан бар. Дәл сондай әтеш. Сол аға әтешім бар ғой, алдына сойып кеткен. Сондай болып өседі ода. Соны алып қалам. Ана ақ керек емес ондай. Ода әдемі ол әтеште. Білетін шығарсыз, аға әтешімді көрдіңіздер ғой. Ол әдемі болып өсті, аппақ болып. Алып қалсам, соны алып қалам. Ана кішкене не ғой, простой, сосын қатты немес әдемі емес па. Көгершін ешқай жер ұқсап тұрған жоқ. Көгершін деп, көгершін ұқсаттен ма, біреу алдына жазып жүрген. Енді оны айтқан жоқ па, білмеймін. Енді балапандар өсіп, не істеп жатыр. Ана күрік тауық алдына. Не істеген айтып жасадым. Енді желеп балапандарым отып, не істеп жатыр. Осы бар ғой, осына ана әтешке жырынбайды, бірақ осы әтешке. Далаға шығарсам, мен далаға шығарам ба? Сол кезде шығарғанда кетеді, егін кетеді бәрі. Байлар дейтін өздері, мен өздері осы жақта жүрді, тек қана осы айналада жүрді, тауық қораның айналасынан әдейі. Білет, мен ана жаққа барсам, мен қуатынымда соларды.
ана болса білмеймін қанша лақтырып тастақтырып үркітсем де ана неден вообще сол егіннен шықпайды бар ғой. Помидорларды жетте тұрады жыным кетті осы очашки тез өсіп сойып тастайсың вообще. Қазір балапандарды көрсетейін. Балапандар оның ішінде осылай балапандар жүр. Қазір салқындап тұр, чуть-чуть салқын. Мына ажаға мусорка болып жатыр. Шашылып жатыр бұның ажағы. Негізі ана ажағын жоқ тосын едім. Бірақ мына есік таба алмадым, бұған сәйкес келетін есік, дұрыс есік. Ажағы андай. Мына ішіне көп заттар көп шашылып жатқан. Шелек, мелек, тағы заттар солар шашылып жатыр. Мына балапандарды кішкене осылардың арасына кіріп кетіп жылынады, жылы болған салқын болса. Мына жақ просто қараңғы да, мына жаққа салып тастайтын. Мына ішіндегі заттардың бәрін лақтырып, бірақ мына жақ қараңғы болады. Қараңыздар, мына іші қап-қараңғы. Просто қазір менде свет жанып тұр, неде. Сосын сіздерге жарық болып көрініп тұрған шығар. Мына жерде құттай терезе бар. Тақандай, бірақ мына жерге жарық түсіп тұрған жоқ. Жаққана мына жерлерге жандарына жарық түсіп тұрған шығар, мына жерлерге. Мына жерлерге вообще жарық жоқ. Мына жерде сол қараңғылықтан не істейді, балапандар көп мына жаққа келмейді. Жаққана анда-сонда бар. Мен кірсем сондай. Бірақ өздерін емес. Мыналар бар ғой, мына балапандар өсіп қалған байқайсыздар ма? Мына екеуі. Мен ана ақпен, мына сұр. Уже бойлары сорайып, өсіп жатыр. Мен тауықпен бірде болып қалыпты. Кішкене. Бұлар тауық екеуі де. Мына ақ балапан тауық, мынау да тауық, мына сұр. Бұлардың бірақ құйықтары ұзын болады. Менің тауықтардың құйықтары ұзын кілең. Сондай білемелер. Мына атеш, мынау сосын атеш. Сосын мынау атеш. Ағындар тауық. Үш атеш бар арасында. Сіздерге жаңа айтқаным, аға атешке ұқсайды деп айтқаным, мына аппақ мынау атеш. Сол аға атешке ұқсайды. Болады, ұқсайтын болады. Әдемі болады, бұл өскесін. Осы балапан болып болуы мүмкін. Аяны жүні бар, мен бұрынғы аға атешім сияқты. Мынау білетін шығарсың, менің ана сары атешімнің балапанына ұқсайды. Сары атеш бар ғой, мен осы видеоны басып отқанда сары атеш болған, менде мықты төбелесетін. Оны бірақ сойып тастағанмын деп айттым. Простой ол. Мынау простой, мынау да. Оны да қалдырмаймыз, ертең өсіп алғаннан кейін сойып тастаймыз келесі жылы. Көктемге қарай соят жеміз, бұлар өскен шығай заман. Мен өсіп алса, көктемге қарай сойып тастаймыз. Атештерден тек қана осы қалдырам. Ақты. Алдында кешен ары күні, кешен ары күні сол төбелесіп болғаннан кейін ана сол келесі күні дейтін мен сол мен тауықтары бар, мен атешім алып кеткен көршім бар, не бір ағайын не бар деп айттым ғой. Соның алдында үйіне барып қайттым. Соны атеші бар. Атеші деген кәңгі дейін менің әлдәлі алдында сойып тұрған аға атешім бар ғой, содан ауылмайды, соның баласы. Өзі, сол мен алдыңғы жыл алып кетіп жатқандан, сол аға атештің дәл осындай балапан болған. Ондай балапан. Соны алып кетті ол. Тағы да балапандар алып кетті, 5 балапан. Соның ішінен 2 атеш шықтырған дейді. Соның біреуін алып қалған, аппақ, сонда мен сияқты менікідей аппақ атеш шыққан. Сосын тағы бір басқаша түсті атеш шыққан, сұрма сондай. Сол аппағын алып қалғанда, еще мықты төбелесет болған ол деген. Мықты төбелесет дейді. Алдында көршімнің 2 атешін алып келіп, екеуінде бітішін жарты дейді. 2 атешті сондырып. Сол айтып жатыр, сөйтіп. Сондықтан менде осының ішіне ақталып қалуым керек. Осындай өлкен өскесі әдемі болып қалады. Әдемі болып өседі. Насыр дейтін енді бұлар дейтін мынадан мықты төбелеседі, өте мықты. Бірақ мен бұл простойда, бұл қатты емес, әдемі емес, просто атеш дейді. Бұл достар қара балапан тауық бұл. Бұл черный қара қазақи тауықтың балапаны. Бұл дейтін менікінен шыққан жоқ, менің тауықтарынан. Бұл дейтін
өзі алынып келді, өзі алып келді. Сосын осындай жағдай. Мына жақта бір балапан жүр. Өзінің қатарына қосып алмай жатыр. Мынандай порода ғой, шаршы дейтін, бетіп кететін. Бұл да тауық сияқты. Жақсы, сау болыңыздар, аман есен жүріңіздер. Келесі кездескенше.